Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бірінші маусым балларды қорғау күні шахарымызда екінші рет балалар музыкалық ансамбльдерін шеру ұйымдастырылды. Тәуелсіздік алаңына жиналған мыңнан аса қатысушы бір деммен әуенге салып, орталық көше бойымен шеп құрып жүріп өтті. Шахарымызда отбасы және махаббат пен адалдық аллеясы ашылды. Бұл жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылған. Қарағандыда технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттіктің инновациялық грантын алуға өтінімдер қабылданады. Аталмыш жоба отандық өнертапқыштарға өз идеяларын жүзеге асыруға үлкен мүмкіндік беретін бірден-бір мемлекеттік қолдау құралы болып табылады. Бірінші маусым балаларды қорғау күні шахарымызда екінші рет балалар музыкалық ансамбльдеріне шеру ұйымдастырылды. Аталмыш шараға қарағандылық оқушылар мен студенттер өз үлестерін қосты. Тәуелсіздік алаңында жиналған мыңнан астам қатысушы бір деммен әуенге салып, орталық көше бойымен шеп құрып жүріп өтті. Бүгін шахарымызда тәуелсіздік алаңына жиналған балалардың қарасы қалын. Топ-топқа бөлінген музыкалық ансамбльдер аспаптарын келіп, шеруге сақадай сай. Бұл шерудің бір ерекшелігі сан түрлі білім ордаларынан келген мыңнан аса жастардың бәрі өнерпаз шетінен талантты жастар. Сонымен алғашқы пәрмен де берілді, шеру басталды. Қазғатар тізілген оқушылар аспаптарын ойнай жөнелді. Шеруді жергілікті әскерилендірілген мектеп пен кадеттік сыныптардың ұрмалы аспапты ойнайтын топтары бастады. Олардың ізінше музыкалық білім ошақтарының сырнайшылары мен домбырашылары әсем әуенге басты. Өз кезегінде марштық музыка ырғағын әлікке мың бұралған бишілер мерекенің көркін қыздырды. Оқушылар шеруі тек біздің қаламызда ғана емес, бүкіл Қазақстан бойынша өткізілуде. Бұл өмірде баладан қымбат, баладан асыл қазына жоқ. Әрбір елдің, әрбір мемлекеттің жарқын болашағы да осы жастардан басталады. Міне, сондықтан бүгінгі күні елбасымыз мемлекет басшылығы бақытты балалық шақ үшін барлық жағдайды жасап отыр. Бірдей киімде қазғатар тізілген жастар көздің жауын алады. Осы талантты өнерпаздардың шеруін көруге келгендердің де қатары көп. Олар осы шарадан алған әсерлерін былай жеткізді. Бүгінгі іс-шара маған ауа-райы да тамаша. Бүгін мен Бөкет атынан Қарағанды мемлекеттік университетіне қатысып тұрмыз. Тамаша керемет өтуде. Бүгінгі ауа-райы да жақсы. Мейрам ұнаватыр маған. Парад жақсы өтуде. Маған бұл парад, бүгінгі парад бүгін ұнады. Барлық балаларды мен құттықтаймын. Да, очень все нравится, все классно, очень супер. Бүгінгі шеру бізге өте қатты ұнады. Барша бүлдіршіндерді бүгінгі мейрамдармен шын жүректен құттықтаймыз. Шеруге қатысу үшін балалар бірнеше ай бойы дайындық жасаған. Соның нәтижесінде қатысушылар бірде бір қате жібермей, нағыз шеберлік танытты. Тәуелсіздік алаңынан басталған шеру орталық саябаққа дейін жалғасты. Әрі қарай мереке көркін аймағымыздағы талантты бүлдіршіндер қыздыра түсті. Айта кетейік, талантты жастардың шеруі өткен жылы алғаш рет өткізілген болатын. Ал шахарымыздағы шеру соңында салтанатты шараға белсене қатысқан өнерлі жастарға орталық саябақта тегін балмұздақ пен тәттілер таратылды. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда отбасы және махаббат пен адалдық аллеясы ашылды. Бұл жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылған. Саябақты безендіруге облысымыздың колледж студенттері де атсалысты. Махаббат пен адалдық аллеясының лентасын жаңадан шаңырақ көтерген жастар шешіп жүріп өтті. Ерекше саябақ қала орталығындағы кеншілер даңқы ескерткішінің маңында орналасқан. Аллеяда алғашқы кездесу, отбасылық кеңес, мәңгілік адалдық пен неке құру орнықтары орнатылған. Бұл жобаға мемлекеттік тапсырыс аясында 2 миллион теңгеге жуық ақша бөлінді. Қосымша қаражатты кәсіпкерлер берген көрінеді. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс аясында 1 миллион 800 мың ақша бөлінді. Бірақ айтып кететін жағдай, жалпы жобаның құны 4 миллион теңгеге жақын болып қалды. Қалған енді ақшаны енді мынау біздің қаламыздың кәсіпкерлері, үкіметтік емес ұйымдары мынау асар ретінде өздерінің жаңағы
үлесін қосып, осы жобаны жүзеге асыруға көмектесті. Сондай-ақ жобаға облысымыздың 5 колледжі қатысқан, олар ерекше орындықтарын үлгісін жасап шығарды. Жаздың бірінші күнінде ашылған аллеяда байқаудың қорытындысы да шықты. Бірінші орынды Теміртау техникалық колледжідің студенттері жеңіп алды. Олардың жасаған орындықтары адалдық деп аталады. 10 адамнан құралған топ 2 апта ішінде жасап шығарған. Қос аққу мен қос ғашықтың бейнесі махаббаттың символы іспеттес, дейді байқауға қатысушы студенттер. Бір-біріне адал, махаббаттарына берік болсын деген мақсатпен осы орындықты, тербемелі орындықты Теміртау техникалық колледжі ойлап тапты. Бұл орындықтағы екі аққудың бейнесі ол, көлде жүзген екі аққудай болып бірге, ғашықтар бірге отсын, махаббаттары берік болсын деген мақсатпен ойлап табылған орындық. Екінші орынды Қарағанды машина жасау колледжі иеленсе, үшінші орынды Саран техникалық колледжінің студенттері қанағат тұтты. Жобаның басты мақсаты – бұқаралық іс-шаралар өткізу арқылы отбасының оң имиджін нығайтуға үлес қосу. Сонымен қатар отбасылық құндылықтар институтына оң көзқарас қалыптастыру болып табылады. Әжірқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттіктің инновациялық грантын алуға өтінімдер қабылданады. Аталмыш жоба отандық өнертапқыштарға өз идеяларын жүзеге асыруға үлкен мүмкіндік беретін бірден-бір мемлекеттік қолдау құралы болып табылады. Инновациялық гранттар ережелерін таныстыру үшін ұлттық агенттіктің өкілдері арнайы келіп түсіндірме жұмыстарын жүргізді. 6 маусымнан бастап технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттіктің инновациялық грантын алуға өтінімдер қабылдана бастайды. Инновациялық гранттар 3 түрлі бағытта беріледі. Атап айтсақ, технологияларды коммерцияландыру, кәсіпорындар мен өзге де салаларды технологиялық дамыту. Жалпы өндіріске серпін беру үшін аталған гранттар 2011 жылдан бастап беріліп келеді. Әр бағыт бойынша грант сомасы анықталған, көлемі 500 миллион теңгеге дейін жетеді. Популяризации инструментов поддержки, а также... Біз бүгін инновациялық гранттарды қалай алуға болады. Сол туралы түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Жалпы гранттар үш бағыт бойынша беріледі. Инновациялық гранттарға қызығушылық кәсіпкерлерін тарапынан көп, ірі қаржылық қолдау өндірісі жаңа деңгейге шығара алады. Іс-шараға қатысушылардың әрқайсысы инновациялық гранттарға өтінім берудің өзіндік себептері бар дейді. Мысалға, Қарағанды фармацевтикалық кешені инновациялық технологияларды енгізу үшін қаржылық қолдауды қажет етеді. Бүгінгі таңда әлеуметтік маңызды ауруларға арналған дәрі-дәрмек препараттар шығардық. Сондай-ақ біз тағы жаңа дәрі түрлерін ойлап табудамыз. Ол үшін бізге қосымша инновациялық жабдықтар керек. Оған лицензия алуымыз қажет. Сол үшін де бүгінгі шараға қатысып, грантты қалай алуға болатынын білуге келдік. Айта кету керек, инновациялық гранттарға өтінімдер қабылдау 6 маусымнан 16 шілдеге дейін жүргізіледі. Халықты хабардар ету үшін ұлттық агенттіктің мамандары облыстарды аралап түсіндірме жұмыстарын жүргізбек. Әжірқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Орталық саябақта салауатты өмір салты орталығының қызметкерлері облыстық туберкулезге қарсы диспансерінің мамандарымен бірігіп ауқымды шара өткізді. Балаларды қорғау күніне орай өткізілген акцияда қатысушылар флешмоб билеп, бүлдіршінде түрлі сауықтыру ойындарын ойнады. Сондай-ақ ұйымдастырушылар жергілікті халыққа тегін флюорография қызметін ұсынды. Дәлірек айтқанда, саябақта флюорокөлік келіп, барлық қала тұрғындарына ақысыз қызмет жасады. Орталық саябақтағы флюорография көлігінің маңында кезекте тұрғандардың қатары көп болды. Тегін қызмет түрін пайдалануға келгендердің бірі Жарқынгүл Садықова. Қала тұрғыны өз сөзінде жылда өкпесін ақылы түрде тексертетінін айтып өтті. Сонымен қатар осындай пайдалы әрі ақысыз акцияға кез болғанына ол дән риза. Жарқынгүл өз сөзінде ұйымдастырушылар алқасына алғысын жеткізді. На флюорографияның осы бүгінгі күнге тегін өтіп жатқанына өте қуаныштымыз. Алғысымыз шексіз, алғысымызды білдіреміз. Себебі біз жыл сайын осы флюорографияны ақылы түрде өтетін едік. Бүгінгі таңда міне бізге тегін осындай мерекеде, осындай сыйлық жасады деп айтуға да болады. Осындай тегін өтуге мүмкіндік берді. Үлкен рахмет медицина орталығына.
Бұдан бөлек ұйымдастырушылар бүлдіршіндерге арнап түрлі ойындар ойнатты. Тіпті белсенді қатысқан балаларға бағалы сыйлықтар табысталды. Сонымен қатар қатысушылар флешмоб билеп, мерекелік шараның көркін одан әрі қыздыра түсті. Ал Салауатты өмір салты орталығының қызметкерлері болса, осы сәтті пайдаланып, қала тұрғындарына пайдалы кеңестер жазылған қағаздар таратты. Біз Салауатты өмір салты орталығы облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірге отырып, бүгін балалар қорғау күніне арналған мерекелік іс-шара ұйымдастырған болатынбыз. Осы іс-шарада түрлі викториналар өткізген болатынбыз, және де 93-ші гимназиядан балаларымыз келіп, флешмоб билеген болатын. Облыстық туберкулезге қарсы диспансерге мұнағысымыз айтамыз, себебі бүгін қала тұрғындарына арнап тегін флюро машинасын орнатқан болатын, және де қала тұрғындары тегін флюорография өте алды. Бұл шараларды ТВ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қарағанды облыстық туберкулезге қарсы диспансермен бірігіп атқарды. Акцияның басты мақсаты түрлі дерттің алдын алуға бағытталып, қала тұрғындарын салауатты өмір салтына шақыру болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Халықаралық балаларды қорғау күнін қаламыздағы нөмірі бірінші емхана ұжымы да атап өтті. Ақ халаттылар медицина мекемесінде тіркеуде тұрған бүлдіршіндерді жинап, көңілді бағдарлама ұйымдастырды. Балалар асыр салып ойын ойнап, түрлі сыйлықтарға ие болды. Мерекелік кешке 20-ға тарта бала шақырту алған екен. Бұл күні нөмір бірінші емхананың дәрігерлері балалардың көңілін көтеруге барынша тырысып бақты. Тіпті әдеттегі қызметтік киім үлгісін түрлі ертегі кейіпкерлерінің киіміне алмастырып, бүлдіршіндермен бірге ойында ойнады. Сайыстарда үздік атанған балалар сыйлықтармен марапатталды. Ұйымдастырушылардың сөзінше, мұнда осы секілді мерекелік шаралар жиі өткізіліп тұрады. Бүгін біздің емханамызда, Қарағанды қаласы нөмір бірінші емханасында балалар күніне арналған іс-шара өткізіліп жатыр. Бұл шарада біз осы емханаға тіркелген мүмкіндігі шектеулі балаларды шақырдық. Яғни балалармен бұл шарада біз ойындар ойнаймыз, билер биленеді, әндер айтылады. Емханамыздың басшысы балаларға арнап қаржы бөлді. Сол қаржыға балаларға арнап бүгінгі күннен естелік қалсын деп сыйлықтар тарту етеміз. Түрлі сауықтыру ойындарына қатысқан бүлдіршіндер де дән риза. Олар осындай мерекелік көңіл күй сыйлаған дәрігерлерге алғысын жеткізді. Мереке ұнады, дәрігерлерге көп рахмет. Сегіндейді с праздником сен. Родители дочеря самый лучший в мире и сыновья. Мне сегодня понравился праздник. Всех деток с праздником. Бұл күні балалармен қатар олардың ата-аналары да үлкен қуанышқа бөленді. Медицина мамандарының өз қызметтерімен қатар қоғамдық жұмыстарға да белсене қатысу құптарлық бастама дейді қала тұрғындары. Бүгінгі мынау емханада өтіп жатқан шара өте ұнады. Бұл шара өткізіп жатқан осы аурухана, емхана қызметкерлеріне үлкен рахметімді айтамын. Балалар күніне арнап, кішкене де болса балалардың көңілін көтеріп жатқанына ризамын. Мен бұл емхананың тұрақты пациентімін. Бірнеше жыл болды. Өзіме ұнайды. Өзім бір кішкене ауырсам, осы емханаға жетіп келіп отырамын. Бір сағатқа созылған мерекелік бағдарлама балаларға естен кетпес ерекше әсер сыйлады. Шара соңында ақ халаттылар барлық балаларды түрлі сыйлықтармен қуантты. Аяжан Ералықызы, Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәуір айының соңында денсаулық сақтау басқармасы ТВ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірлесе «Арман мен әлем» атты сурет байқауын жариялаған еді. Бүгін аталған сайысының қорытындысы шығарылып, жеңімпаздар мен жүлдегерлер марапатталды. Жас қылқалам шеберлерінің жарысына жұмылдырылған өнер мектептерінен 37 үміткер қатысты. Үздік деп танылған жұмыстардың авторлары ұйымдастырушылар тарапы дайындаған бағалы сыйлықтарға ие болды.
Бірай бұрын жарияланған сурет байқауының бүгін қорытындысы шықты. Шеберліктерін сынға салған үміткерлердің қатарында Кончина Юлиана да бар. Велосерионды қағаз бетіне түсірген жас суретшіге аталмыш байқаудың үшін жорыны бұйырды. Юлиана бұл оның алғашқы байқау емес екендігін айтады. Осыған дейінде талантты қыз көптеген жарыстарда жеңілпаз атанып үлгерген. Сурет салу маған өте қатты ұнайды. Бұл байқауда жүлдегерлер қатарынан көрінгеніме өте қуаныштымын. Негізінде бейнелі өнерімен бала кезімнен айналысып келемін. Бұл менің алғашқы сайысым емес. Бұған дейін де облыстық, республикалық байқауларға қатысып, жүлдегер атанған болатынмын. Ұйымдастырушылардың сөзінше қаламызда мұндай сайыстар жиі өткізіліп тұрады екен. Биылғы байқаудың тағы бір ерекшелігі бұл жолғы сайысқа тек өнер мектептерінің оқушылары қатысты. Ал қазылар алқасы болса ұсынылған жұмыстардың бірінен бірі өтетін ерекше әрі сапалы болғандығын айтады. Сол себепті де жеңілпазды анықтау оңай болмаған. Бұл байқауға арнайы үш өнер мектебі таңдалып алынды. Арман мен әлем конкурсына 37 үміткер қатысты. Жеңімпазды анықтау кішкене қиында болды. Себебі барлық қатысушылар өте талантты балалар. Бірақ біз тақырыпқа сай келетін үздік суретті таңдап алдық. Бүгін міне жүлдегерлерді марапаттайтын боламыз. Суретшілердің жарысын денсаулық сақтау басқармасы ТВКЗ 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірлесіп отырып өткізді. Байқау шарттары мен ережелері осыдан бір ай бұрын жарияланды. Байқауды біз бір ай бұрын жариялаған болатынбыз. Бүгін міне 1 маусым балаларды қорғау күніне орай марапаттау рәсімін өткізіп жатырмыз. Бұл жерде біз жүлдегер атанған 3 балаға бағалы сыйлықтар мен грамоталар табыстаймыз. Ал қалған қатысушыларға жұбаныш сыйлықтары табысталатын болады. Сайыс қорытындысы бойынша 1 орынды Қазида Жұбанова атындағы өнер мектебінің оқушысы Сабина Жақсыбаева иеленді. Ал 2 орынға Макишева Альбина қол жеткізсе, 3 орынды Кончина Юлиана қанағат тұтты. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Балаларды қорғау күнін атап өтуде жетімдер үйінің тәрбиеленушілері мен мүмкіндігі шектеулі балалар да шет қалмады. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында бүлдіршіндерге арналған қайырымдылық мерекелік бағдарлама ұйымдастырылды. Аталмыш шараға 350-ден астам кішкентай қарағандылықтар қатысты. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығының алдында бүлдіршіндер спорттық сайыстарға қатысып, түрлі тақырыптағы суреттер салды. Шараны өткізуші Қазақстан ауыр атлетика федерациясы балаларға мереке мен күлкі сыйлаудан бөлек, бұл кеш табысқа жетудің кілті өмірге деген құлшыныс екенін ұғындыру дейді. Әр мереке сайын бокс орталығында жетімдер үйінің тәрбиеленушілері мен мүмкіндігі шектеулі балаларға арналып ойын-сауық қайырымдылық іс-шарасы өткізіліп тұрады. Игілікті іс халықаралық балаларды қорғау күнінде де жалғасын тапты. Ұйымдастырушыларымызға үлкен көп рахмет айтамыз. Осы бір емес, бір келкі Наурыз мерекесіне шақырған және де көп осы қуаныштарға шақырып отырады. Сондықтан өте көп үлкен рахмет айтамыз. Балаларымыздың қуанышында шек жоқ. Осындай қуаныштар, мерекелер бола берсін. Ұйымдастырушылар мерекелік кешті нағыз сиқырлы атмосфераға айналдырды. Олар балалармен бірге ән айтып, би билеп, қызықты ойындар ойнатты. Бүлдіршіндерге әсіресе топқа бөлініп, әртүрлі спорттық сайыстарға қатысқан ұнады. Мұндағы жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын дене тәрбиесінің тәсілдері арқылы қалыптастыру болатын. Ең бастысы мереке жиналғандардың да көңілінен шығып, күннің басты қаһармандары өз ризашылықтарын алғыспен білдіріп жатты. Өте қатты бүгінгі ойындар ұнады. Әрдайым осы бізді осы жерге шақырғанында рахмет. Біз барлық балалар атынан алғысымызды айтамыз. Маған су құйған ұнады және күннің суретін салған ұнады. Маған спорттық сайыстар ұнады. Ол жерде біз топпен бірге болдық және өте қызықты болды. Барлық балаларды мерекемен құттықтаймын. Ең бастысы армандары орындалсын. Бізге мерекелік көңіл күй сыйлағандар үшін ұйымдастырушыларға рахмет. Маған спорттық ойындар ұнады. Мереке аясында бізге осындай қуаныш сыйлап, көңіл бөліп жатқандарына рахмет. Мен өте қуаныштымын. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында осыған ұқсас мерекелік шаралар жылына 4 мәрте ұйымдастырылып тұрады. Білім күнінде, жаңа жыл, Наурыз мейрамында және балаларды қорғау мерекесінде. Егер де жұмыс күндері орталықта әлемдік бокстың болашақ жұлдыздары жаттықса, мереке күндері бұл жер үлкен қиял әлеміне айналады. Бір жылдың ішінде орталыққа 2000-нан астам бала келеді екен. Мұнда атқарылатын барлық шаралар демеушілердің тарапынан қаржыландырылады.
Айжан Ералқызы, Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Омыртқа сырқатынан пышақ астына түспей-ақ емделіп шығуға болады. Бұдан өзге жарты жылдың ішінде мойын, бас, остеохондроз ауруларынан да тез айығып кетуге мүмкіндік бар. Мұндай ем шараларын елімізде жалғыз швейцариялық аппараты бар Атлант клиникасы жасайды. Бүгінде аталмыш дертке шалдыққан науқастарды Ресей елінің білікті дәрігері қабылдауға дайын. Қарағандылық Лилия Баларшинаны бел, мойын, омыртқа сүйектерінің сырқаты мазалап жүргеніне бірнеше жыл болыпты. Тіпті талай рет жүгінген дәрігерінің өзде көмекте салмапты. Ал Атлант клиникасы жайлы әйел жарнамадан білгенін айтады. Денсаулығы нашарлай бастаған қала тұрғыны ұзақ ойланбастан жекеменшік медицина мекемесіне жүгінуге шешім қабылдаған. Маған түрлі ем шаралары көрсетілді, бірақ ештеңе көмектеспеді. Ал Атлант клиникасында маған үлкен көмек берді. Қазір жағдайым жақсы. Себебі Лилия Баларшинаның Атлант деп аталатын бірінші мойын омыртқасы қалыпқа келтірілді. Мұнда ем-дом түрі Атлант клиникасында отасыз-ақ бірегей тәсілмен жасалады. Емдік процедура арқылы науқас бас, мойын, арқа сырқатынан тез айығып шығады. Медициналық орталығына әсіресе кеншілер көптеп жүгінеді екен. Олардың дені омыртқа зақымына шалдыққандар. Үш жылдың ішінде Атлант клиникасында 2000-нан астам адам емделіп шыққан. Омыртқа зақымын дер кезінде емдемесе ауру ушығып кетуі мүмкін. Асқынса, одан да күрделі дерттерге дейін алып келуі мүмкін. Біз сондай ауруларды емдейміз. Бұл үлкен жауапкершілікті талап ететін ем шарасы. Күніне бізге 15 науқас келіп жүгінеді. Медициналық орталықтағы емшаралары елімізде теңдесі жоқ швейцариялық құрал жабдығының көмегімен жүргізіледі. Процедураның өзі үш кезеңнен тұрады екен: тексеру, қалыпқа келтіріп, емдеу және қосымша тексерулер. Толық емшарасы жарты жылға дейін созылуы мүмкін. Бүгінде қабылдауды білікті мамандардың бірі Владимир Александрович Бачановский жүргізетін көрінеді. Сондықтан келемдеушілерге Ерубаев көшесі 58 мекен-жайы бойынша орналасқан Атлант клиникасының есігі айқара ашық. Қабылдауға 365-30 телефон нөмірі арқылы алдын ала жазылуға болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4206-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.